Ya patşa gönüldü körmen, biz tikeli eferdemiz. Bugünkü studiya konaqtarımen tanıştırıp ötüge ruhsat etiñizder. Parlament Mäjilisinin deputatı Amanjol Altayıp Mirza, hoş geldiñiz deymiz. Sayasattanuşu Asqat Asılbeков. Tabiiki monopoliyalardı reddeu komiteti törögasının orınbasarı Miras Zerpaev Mirza, tarifter boyunca sarapşı Künzadaş Sattıkova jäne energetika ministerligi atomdyk jäne energetikalık kadagalau men baklau komiteti törögasının orınbasarı Aydos Darbayev. Hoş geldiñizder. Bugünkü kötürüp oturgan takırıp özökti. Adette endi tarif desek bizdiñ el jıl sayın bağası ösötin kımbattauларды aytıp jatat. Endi äsilinde solay goy. Bırak endi bizde tozuk jetken kançama jeli bar, kubırlar bar, olarda ауыстыруumuz керек, сондан ол шығының барлығы осы үстіне 5-10 теңгеден қосат, сол арқылы өтелетінде белгілі. Бірақ дәл қазіргі тарифтің бағасы да халықтың қалтасына оңай тиіп жатқан жоқ, оны да айта кетуіміз керек. Ендеген бір Құдайға тапсырып тағы да отыра алмаймыз. Жаңаламасаң ертең жарық жылусыз қалсаң, тағы да ел даулайтыны белгілі. Енді шығар жол қалай? Президент Қасым Жомарт Тоқаев тарифтерді инвестицияға айырбастау деп аталатын, иә? Tarif siyaset turalı yolda onda aytkan et. Kıskaça özünüzün tında balayıkşa. Ekranga berseñizder Tisat ana, rejissör. Men artımda turgan ülken ekranga. Monopoliyalı narıktarda tarifte investiciyaga ayırbastau degen jaña tarif siyasatına köşü kerek. Jeller men kuat közlerinin tozu dengeyin kemde 15%-ga azaytu kajet. Tarif infraqurulumga karşı salganı jäne aşıktıkta kamtamasız etuudun memlekettik monitoringi jüyesine katısqan üçin berilet. Menşik iyesi investiciyanın aytarlıktay bölügün tariftin emes, öz karşısının esebinen saluga tiyis. Айдосмуза, яғни бұл тариф саясаты осы энергетика саласында жүрген монополияларды инвестиция салуға шақыратын, керек болса ақпал ететін саясатын бір түрі болып тұр ғой, енді былай қарасақ. Бөлісетін жаңалық бар ма? Сықаспетке бір жобалар бар. Мана ауылдағы ағайын сөйтетін бір тілмен жеткізіп беріңізші. Қалай түсінеміз? Енді бұл тарифті инвестицияға айырбастау, ол өзі 2019 жылда бір кезең өткен. Бұл жерде біз енді 1 триллионға жуық ақша тартылып, 3000-нан астам kuat engizilgen bolatın. Hazırgı tañda onun investiciyaga tarifte investiciyaga ayırbastau nesi programması ol hazır kuat narığı arqılı iske asatın bolat. Basında elektroenergiya narığı arqılı iske asatın bolat. Endi biz kuat narığın 2019 jılı jüyege qosqan bolatınbız. Endi bu jerde bizde hazırgı tañda investiciya soglashenialar deymiz go, sonun bär 1700 megawattqa joq kol koyulgan. Енді тағы біз оны көбейту үшін қуат көздерін қайта жаңғыртып, жаңағы износ дейміз, оны 15%-ға түсіру үшін біз лимитті көбейтуіміз керек. Біз өткен қуат нарығында лимит қойғанбыз. Қанша инвестиция жылына тартылу керек. Енді бұнда біз шектеу қойғанбыз, өткені әрине тарифке әр ненің инвестицияның тартылуы тарифке өзінің әсерін береді. Сондықтан басында лимит қоятын боламыз. Енді bu жерде мемлекет басшысының қойған тапсырмасына сәйкес 15%-ға дейін түсіру үшін лимитті ұлғайту жұмысы қазіргі таңда министрлікпен жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 32 миллиард жылына тартылатын болса, енді біз оны 400 миллиардқа дейін тартып ұлғайтып отырмыз. Бұл жерде енді ең үлкен жобалардың бірі ол ГРЭС 1-де 500 мегаваттық блокты қайта жаңғырту, ГРЭС 2-де 3-ші блокты салу, 2-ші блокты салу және де оны санын ұлғайту. Иә. Тағы да әрине жылу энергия көздерінің де нелерін қайтадан жаңғыртамыз, ТЭЦ-терді. Оның да енді көп несін толығымен алатын болсақ, тағы да жобасы 1700 мегаваттай тағы қосады деп күтіп отырмыз. Не, айналып келгенде сонда қарапайым білген инвестицияны кім салады? Сол кәсіпкерлер, монополистер ғой. Иә. Бұл жерде басында 2019 жылы біз тарифке бірден беретінбіз. Ол салынбай жатып. Yeah. Тарифтен ол алып отырып, салып отыратын. Жаңғыртып өз несін, тетстер мен грестерді. Енді қуат нарығында басқа не қойып отыр талап. Бірінші сен салып боласың, yeah. сосын барып қана ақшасын береміз. Салмасаң ақша берілмейді. Мхм. Жақсы, бұл беру өз алдына. Жалпы енді жеке-жеке салаларына тоқталайықшы. Мысалы үшін бізде құрметті көрермен, әр қаладағы, өңірлердегі мына көп қабатты үйлерге жылу беріп отырған елімізде 37 жылу электр орталығы бар, иә? Оның оны мемлекеттің меншігінде дейміз, қалған енді жеке меншік, квазимемлекеттік сектордың қарамағында. Биыл енді бірақ көрдіңіздер, қысқа қарды мінбей жатып, ридердегі төтенше жағдай. Мыңдаған адам жылусыз қалды, одан кейін екі бассыздағы жағдай, оның салдары тіпті ауыр болды. Сол кездегі мына екі бассыздағы жаңа сіздер айтып отырған тестің иесі Александр Глебанов,
Biz onsız da kıpkızıl şığındamız dedi. Bankrot malında tırmız. Kerek dese, nege memleket kaytarmaysındar dedi. Biz bir tengeye kazı bire saluğa dayınbız dedi. Al endi osunday köz qarastığa kasipkerler kalay kızıqtırasızlar ertең? Aynalıp kelgende tarifti көтөрүү мәселеси бар бу жерде? Энди әрине жалгыз бир бу жерде инструмент бул тариф. Жеке меншик нелерге, станцияларга. Өткөнү бюджеттик кодекске сәйкес биз бюджеттен акчаны оган бөле алмайбыз. Мәселе сонда ғой. Мәселе сонда. Ал мисалы бөлек электр станциялары бар, мемлекеттик меншиктеги. Әрине тарифте бар, бірақ оның үстінен тағы жаңағы әкімшіліктер олар тағы қосымша ремонтқа ақша бөліп отырады бюджетте. Енді әрине бір теңгеге сатам дегені біз қазір жан-жақты қарап жатырмыз. Ол қалай? Мысалы, кезінде сатып алған көлемдегі немен бір қайтару керек қой? Состояниемен. Өйткені ақша салмаса ол қалай болады? Мен бұл жерде енді асыға мәселе көп сияқты. Мәселен, тарифтің оның ішінде де бізде бір бағандар қарастырылған сияқты, тозып жеткен құбырлар, я, желісін ауыстыруға деген сияқты бір инвестициялық жобалар, олар 1-2 теңге болсын, қосылады ғой. Бірақ осы 50% ескірген, 40% ескірген деген біз осы 20-30 жылдан бері айтып келе жатырбыз. Ол қаншалық болса, я, сол жұмсап жатыр деген әңгіме ғой бұл жерде. Дұрыс айтасың, негізі 90 жылдан бастап, мен Алматы мысалы келдірсек, 90 жылдан бастап Алматыда айтатын міне тозған 63%, 65%, сонда біз осы жылда 5%, осы жылда 7% ана жерлерді және оборудование өзге жаңартамыз деп. Егер 20 жылдың ішінде 5%-тен болса 20 жылдың ішінде санаса 100% жаңарған болу керек. Олай емес. Қараса қайтан айтар 80%, 90% сол баяғаны. Тозды деп. Демек, олар ақшаны тонаған. Соны сылтауратып ақша бөлінген мемлекетке дұрыс ұйымдастырмаған. Мен қала бітірейін. Сосын 19 жылда негізі 2011 жылдан бастап мына тарифті көтерген инвестиция ай бастау деп. Сол бағдарлама болған, бірақ электр қуатына сонда соның арқасында дополнительно 2 гигаватт Қазақстанда 2 гигаватт пайда болды. Демек оның жемісін көрдік. Бірақ ол тек электр станцияны айтып тұр. Ал жылу жеткізетін құбырларды оған ондай бағдарлама болмады. Демек сол жылу жеткізетін құбырларды ол қалай айтсам екен, пайдасы болмай, мына Клибановтың өзі де мысалы электрді ақша тауып ана жерге негізі инвестиция жасау керек еді. Оны істемеді. Жоқ, ол нәрсе тарифте де қарастырылған ғой, былай қарасаң. Тарифті жылуға да оны тарифті мына регулирование арем деген бар. Олар қарап отырады, қадағалап отырады, тарифті көтермеу деп. Бірақ қараңыз, мына сол 2011-ден 2019 жылға дейін тарифті инвестиция бастау бағдарлама болғанда, бүкіл 100%-ын пайдаланды ма? Ана модернизацияға, оборудованияны өзгертуге, әлде 1 миллиардтан 100 миллион пайдаланып, қалған 900 миллионын ана акционерлер дивиденд болып қалтасына салды. Соның бәрін прокуратура тексеру керек. Ол пайдаланды, бірақ толық салмады. Неге мемлекет оған неге рұқсат берді? Сен тапқан дополнительный тариф арқылы тапқан пайданы модернизацияға саласың деп. Ол оны толық салған жоқ. Жартысын қалтасына, жартысын емес, мүмкін 80% қалтасына салды. Бірақ 20% арқасында 2 гигаватт пайда болды, ол рас. Енді қайтадан біз бөлу керекпіз. Қазіргі заманда не істейміз? Жылу құбырлары, оны ешқандай жеке меншік, кәсіпкер көтере алмайды. Пайда болды дедіңіздер, иә? Жеке меншік. Неге тоқтап қалды бұл бағдарлама? Жеке меншік кәсіпкер көтере алмайды. Сол үшін біз жылу құбырларды мемлекетке қайтару керекпіз. Тек мемлекеттің бюджеті. Жоқ, мемлекетке өткендерді оңып тұрған жоқ қой, Тараздағы 80% тозығы жеткен мысалы үшін. Ол мәселе, қалай айтсам, менеджментте ғой, және парақорлықта. Адамдар ақша тонай берген. Жақсы, жалпы осы тарифтің тиімділігі жөнінде не айтар едіңіздер? Алып қосарларыңыз бар ма? Енді қазақта сөз бар. Ол ауруын жасырған өледі дейді. Бұл қазіргі болып жатқан мына үлкен күрделенген ахуал, ол 30 жылдың ішіндегі біздің жаңағы жамап жапсырып айтатын нәрсені дер кезінде айтпай, айтатын ақиқатты дер кезінде сол жасырып келгеніміздің бүгінгі көрінісі. Жаңа президенттің сөзінде де үлкен ақиқат бар.
Yani bugünkü bizden olsa jılu elektrik stansiyalarına yev olup oturgan kojayındar, olardın bağırlığı sol, jalgızgana sol, tetska yev olup bana oturgan jok koy. Yeah. Köp jağdayda olar ülkoyen alpaut kampanyalar. Bir gana misal geltirikşi, misal şun Temirtau'dağı tets 1, tets 2'nin esigim, ol Temirtau'dağı ArcelorMittal, ülkoyen əlemdik dengeydegi alpaut jağağı investorlardın biri ya. Сол жаңағы айтқандай, ол негізгі қаржыны тарифтердің есебінен президенттің сөзімен айтсақ, жаңағы тарифтердің есебінен қана емес, ол жаңағы басқа инвестициялық соған арнайы бөлген қаражаттардың есебінен сол модернизация жасап, оның жаңарту жұмыстарын жүргізу керек деді ғой. Сондықтан да мысалы үшін ол ArcelorMittal компаниясы, я, ол жаңағы біздің жаңағы темір өндіру арқылы бүкіл елімізде үлкен миллиардтап қаржы пайда тауып жатқан компания ғой. Соның есебінен ол неге жаңағы жылу электр станциясына тетіске қаржы бөлмеске? Мінекей. Біз осы мәселені қарауымыз керек. Өйткені жаңағы біздегі бүгінгі қарасаңыз орта есеппен тетістердің жағдайы, мына тозығы жету жағдайы 66%-дың көлемінде, әрі кеткен 80%-ға дейін кеткен жаңағы. 80% болып салынған 80%-ге. Көрдіңіздер ме? Сондықтан да ол жаңағы тозығы жеткен деген кезде ол бір қазандықтар мен турбиналар ғана емес қой, ондағы генераторлар, ондағы жаңа двигательдер, тағы да басқа жаңағы қосалқы қондырғылар бар. Соның барлығының тозығы жетіп тұр. Сондықтан да бүгінгі таңда мен ойлаймын, жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой, әгер дереу мемлекетке қайтару керек деп. Егер біз мониторинг жасап, бүгін бұлай салыстырып қарайтын болсақ, біздегі жекеменшіктегі тетістердің де жағдайы мәз емес, мемлекеттің елгіндегі тетістердің де жағдайы мәз емес. Яғни қандай жағдайда болғанда да оған егер модернизация жасамасақ, оған егер дер кезінде жаңарту жұмыстарын жасап отырмайтын болсақ, жаңағы осы қазіргі мүшкіл күйде бола береміз. Кешіріңіз, мен сізді сондықтан да сөзімді дұрыс етпедім. Мен тетісті айтпадым. Мен жылу жеткізетін құбырларды айтып отырмын. Иә, иә, иә. Тепловые сети деді ғой, ол бөлек. Ол бір нәрсе емес. Тет ол свет пен және жылуды өндіреді, ал оны жеткізетін жерлер құбырлар. Ол бөлек. Бөлек компания. Бөлек компания, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Именно құбырларды мемлекетке беру керек. Тет қабырларында жағдай бізде оңып тұрғаны шамалы, еліміз бойынша 57% тозығы жеткені, жалпы ұзындығы енді 12.7 дейміз ғой. Мысалы Павлодар облысы 81% тозған, Абай облысында 65%, Қарағанды облысында 62%, Алматы 64%. Құрметті көрермен білесіздер ғой, жылдана орталық көшелерді қазып, құбырларды ауыстырып жатамыз ғой. Осыған дейін министр болған инфрақұрылым даму министрлігі Қайырбек Өскенбаев айтқан еді, осы құбырлардың бәрін жаңартуға 2.2 триллион теңге ақша қаражат қажет деп еді. Қараңыздаршы, қандай инвестор әкеп 2 триллион теңгені сала салады? Бұл жерде де мемлекеттің де көмегі болу керек. Қазақстан бойынша бөлінген ғой инвесторлар. Әрбіріне бір 200 миллионнан шығады. Жоқ, негізінде айтатын болсақ бар ғой, барлық мәселенің барлығы басы қайда жатыр деп мысалы. Кәрім Мәсімов премьер-министр болып тұрған кезде 2004 жылы үкіметтің қаулысы шықты. Энергетика саласында реформирование жасау керек, түрлендіріп өзгертулер жаңарша жаңағы бағдарламамен жұмыс бастаймыз деп. Сол кезде мына электр энергиясын өндіретін жылу энергия орталықтары бөлек кетті, жылуды тасымалдайтын жылу желілерін бөлек бөліп тастады. Мына электр желілерін, электр энергияны тапсаң, оны бөліп кусок-кусок қылып бөлді де, әрқайсысы өз алдына ауы болып қақиып шыға келді, әрқайсысы былай кеудесін керіп, әрқайсының затраттары деген аспанға ұшырап шырқырап кетті. Содан әрқайсысының тарифі өз алдына әрқайсысы монстр болды да, бүкіл тарифті ең соңында қосып келгенде біздер деген ештеңеде ұтқан жоқпыз бұдан. Меніңше басты қате содан болды деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Не істеу керек еді? Бұрынғы кезде мысалы ол постановлениені жаңа қаулының негізгі мақсаты, алдына қойған мақсаты энергетика саласында бәсекелестікті дамыту. Сол бәсекелестіктің нәтижесінде тарифтің деңгейін төмендету, халыққа жылы жақсы жағдай жасап, жаңағы ұсақ және орта бизнесті дамыту, сондай мәселе алға қойылған болатын. Оның бірде біреуі орындалған жоқ. Керісінше. Иә, орындалған жоқ осы күнге келгенде. Өйткені Совет одағының кезінен келатқан инфраструктуралық құрылымның орналасқан шекараларын қарасаңыз, әрбір облыс өзінің жылу энергия орталығы бар, сол жерге бекітілген. Ол электр жылу энергия орталығы біресе мына облысқа, біресе мына облысқа, біресе мына регионға көшіп жүрмейді ғой.
сол жерде салынған, сол жерде не негізінде сол жерде қамтамасыз етуге нетілген жұмыс деп тұрған нысан. Одан кейін жылу электрі жылу энергиясын жіберетін жылу желілері де ол деген 10 шақты варианты жоқ қой, әрбір көшіп жүретін. Ана облыстан мына облысқа. Ол бір ғана жылу желісі сол жерге қондырылған, сол жерде жұмыс істеп тұрған. Ол кіммен бәсекелес болады? Айтыңызшы. Қандай бәсекелестік может быть? Анау ТЭЦ-та басқа ТЭЦ жоқ қой, ол жерде бір 10 шақты қаптап тұрған ТЭЦ жоқ. Бірмен бір бәсекелес. Сондықтан бұл сферада қателік кеткен, сол бәсекелестік жасаймыз. Жаңағы нарықтық экономиканы орнатамыз деген құр әшейін әсіре сөздер барлығы желге ұшты. Оның үстіне біздің үкімет басында отырған басшылар, сырттан келген консультанттар бар, неше түрлі жүрген кілең тыңшылар, сыщики, былайынша айтқанда, олар жаңағы совет одағынан кейін тым жақсы әпедемі тұрған экономиканы құлату, қирату сол мақсатта келіп біздің басшыларға неше түрлі әнді айтады, неше түрлі құбылтып келіп. Ой, былай болады, демократизация, глобализация, интернационализм, жаңағы тағы бір нәрсе, гендерлі саясат, жаңағы тағы не айтады? Терминдер толып отыр ғой. Сондайларының бәрін айтып, иә. Сосын ең алдына қойған басты мақсаты біздің экономиканы құрту, олардың мақсаты. Оны біздің басшылар ешқайсысы да ұққан жоқ. Біздің өзіміздің ішімізде жүрген сапалы, керемет, высший марки, керемет мамандар болды. Қандай мамандар? Мұнайды басқарған, газды басқарған, энергетиканы басқарып отырған. Қандай керемет от үйді бәрін білетін, иә? Солардың біреуін тыңдатқан жоқ, біреуін қасына жолатқан жоқ. Бізді жау көрді ме білмеймін. Содан экономиканы құлатты, оның ішінде энергетика ең бірінші құлатты. А энергетиканы құлатты деген сөз сенің бүкіл экономиканы құлатты деген сөз. Біз ақыр аяғында соған келіп отырмыз. Яғни кезінде бөлшектегендерді айтып жатырмыз, жеке-жеке компаниялар. Енді сіз айтып жатқан барлығы дұрыс та шығар мүмкін, иә. Енді ол енді факт қой. Қазір біз енді факт көз алдымызда бар. Енді бұл мәселеден шығу керек. Енді мемлекет басшысы ары қарай айтамыз, осы мәселені тоқталайық. Осыған тоқталайық. О, дұрыс айтты. Енді мемлекет басшысы нақты тапсырма қойды ғой, енді жаңа жолдауының өздеріңіз көрген 15%-ға дейін тозуды азайту деген. Расымен сіздер көрсеткендей жаңағыдай жылу желілерінің тозығы, мысалы, орташа есеппен Қазақстан бойынша алатын болсақ 59%-ды құрап тұр. Электрмен жабдықтау жаңа желілерінің несі тозығы 67%. Сумен мысалы 63, сумен 58 болса, канализацияның 63% дегендей. Соның барлығына біз қазір енді осы тарифті инвестицияға айырбастау саясаты аясында заңды түрде қазіргі таңда монополистерге алаң дайындап жатырмыз. Яғни инвестиция тартылу керек қой бұл жерде, енді нақты айтқанда дұрыс па? Қандай болған жағдайда да. Бұл жерде Айдос мырза айтып кеткендей, инвестициялардың көзі, яғни ақша көзі әлі де зерттелуде. Мүмкін кейбір жерлерде жаңағыдай субъекттер, мысалы бізде суды алатын болсақ 90%-дан астам сумен жабдықта ол мемлекетке тиесілі компаниялар, монополистер. Мүмкін ол жақта бюджет көмектесер. Бірақ енді жаңағыдай жеке қолдағы бар монополистерге де тарифтен басқа көз жоқ ешқандай. Тарифтен басқа көз жоқ олар. Тарифтен басқа көз жоқ. Ол мысалы сіз оған льготный кредит берсеңіз де, ол бәрібір ертең тарифке салады оны, дұрыс па? Жаңағы процентін салады, одан кейін өзінің жаңағы основной долгын, жаңағы негізгі қарызын салады. Сондай болып тұр. Енді содан біз осы 30-шы желтоқсан күні сәйкес өзгерістер заңға енгізілген болатын. Табиғи монополиялар туралы заңнамасына президентіміз енді бір заңдардың біраз жиынына не қол қойған болатын өзгерістер. Сол соның ішінде біздің де заң бар. Енді атап айтатын болсақ, осы мәселенің негізгі бір шешу жолдарының бірі болып табылатын осы жалақы мәселесі болатын. Мамандарды нақты осы саласын маманын тарту деген. Бізде жалақы осы салада өзгерту негіздемесі жоқ етін баяғыда. Егер статистика бойынша жалақы жоғары болып, сіздің тарифте берілген жалақыңыз төмен болса, баяғыда негіздеме болмайтын. Ол монополист бізге келіп өтінім бере алмайтын. Қазіргі таңда біз сол өңірде сол сала бойынша статистикалық мәліметті алып, егер ол тарифтен аз болатын болса, ол монополист өтінім беріп, жаңа халыққа жалақысын көтере алатындай болып тұр. Қазіргі өзгеріс сондай отыр. Енді заңға өзгеріс енгізілді. Одан бөлек енді сол заң бойынша айтатын болсақ, қосалқы инвестиция. Негізі аға сіз айтып отырсыз, генерацияда инвестиция тартылды деп, иә? Тариф инвестиция айырбастау бағдарламасы бізде де жұмыс істеген еді желілер бойынша. Нақты осы 4 сала бойынша, жаңа су мен жабдықтау, суды бұру, электр жабдықтау, жылу жабдықтау айтатын болсақ, 2016-2020 жылдар аралығында факті бойынша 1.2 триллион теңге ақша инвестиция құйылған еді тариф арқылы. Яғни халықтың ақшасы ғой ол, нақты айтқанда. Біз сол органбыз ғой, сіз білесіз енді арын болған, иә, соны қадағалайтын. Енді сол 1.2 миллиард теңге ақша жеткіліксіз деп жатыр сала мамандары, дұрыс па? Ол тозуды азайту үшін. Біз енді 1.2 триллион теңге дегеніміз ол шамамен 1.5-2% тозуды орташа бағамен төмендетуге мүмкіндік берді.
Бул жерде энди одан бөлөк табигый тозуу бар го. Сиз жыл сайын акча салмасаңыз, ол тозуу үлкейет го. Аны бир деңгээлде сатып турдун өзү бираз каражат кажет деди. Энди сол косалкы тарифти тарифке косалкы инвестиция тартуу үчүн бизде заңда тагы да негиздеме берилген болот. Монополист өз өтүнүмдөрүн дайындап өзүн растайтын кушаттарын берип, осы кызурлу органга өз өтүнүн беретин болсо, биз сараптап карап, аны инвестициялык бағдарламаны бекитүүгө дайын болуп турабыз. Косайын деп турам. Негизи баары дурус айтылган сыякты, бирок дурус эмес. Өткөнү бурунда сүйтүп тапкан акча жасаганда, ар мисалы үлкөн ар кәсипорун ауыл акционерин общество. Оларда аудит өткөрөт. Ким аудит өткөрөт? Сол аудит өткөргөн адамдар неге өтүрүк жалган отчет берет? Өткөн сол отчет боюнча олар өзүнүн пайдасы аз экенин көрсөткөн. Онун баары өтүрүк болуп чыкты. Өткөнү тапкан миллиарддаган акчанын көбүсү калтасына кетти пайда. Модернизация жасаган орнуна тек эң көбү 10-15 20% жасаган чыгар. Жок, аудит деген сосын экинчи акчаны акчаны тонау, акча жок, мен сизди түшүнөм сизди. Эмне экенин? Акчаны тонау тагы бир жол бар. Ол мисалы мына Клибанов туралы жазылды ғой, Клибашев жазды ғой. Оның бір-екі компаниясы бар, подрядчик. Соған миллиардтаған ақша бөлінет. Сол якобы сол оған жөндеу жұмысын жасады деп. Жасаған сияқты компания. Оған ақшасын тапқан, ақшасын тарифтен көтерілген ақшасын бөлінет. Жоқ, бұны ешкім бақылап қадағалай алмай ма сонда біз? Шығаратты ақшаны. Иә. Болды. Мен модернизация салдым дейді. Негізінде істелді мыс. Негізінде ешқандай модернизация істелінбеген. Инвестияда тағы да осыны жарайды. Рас болса осы схемамен кетпеу үшін қалай біз бақылау орнатамыз бұл жерде? Контрольді күшейту керек. Контрольді қалай күшейтеміз? Түсініңіз. Бұл кімнің құзырында? Аудит мәселені де. Соны көріп отырған аудит. Аудит фиксируют только факт демей үшін. Көзін жұмып отыр соған. Аға, ол ала ана ненің ақша қайда кетті? Плюс минус бәрін есептейтін, оны шығаратын, анығын анықтайтын ол хороший анализ, жақсы анализ керек. А ол анализді жасайтын мамандар бізде почти жоқ тұлғасы. Ол аудит дегенін ол бухгалтер. Ол факты фиксирует на такое число. Все, аудит ол ана ақша мында кетіп қалыпты, мына ақша мында кетіп қалыпты, ананы жеп қойыпты деген оны аудит анықтай алмайды. Заң бойынша аудит оны анықтайтын адам кем деген бізде. Мен бітірейінші ойымды. Сіз менің ойымды түсінбей тұрсыз. Заң бойынша аудит жасағаннан кейін аудитқа сенеді. А бірақ мәселе деп тұр. Біздің қазақстандағы ірі аудит компаниялар олар да жалған ақпарат беріп отыр. Демек, прокуратура аудиторды тексеру керек. Ақшасына жұмыс істейді. Жөндеу жұмысын жасаған подрядный компанияны тексеру керек. Мәселе сонда болып тұр ғой. Тексермейді. Сіздердің сөздеріңізді бөлейін енді. Бұл жерде бақылау мәселесі. Иә, бақылау мәселесі. Жарай, тарифтерден инвестицияға айырбастадық, ертең құрылғылар жаңартамыз дедік. Енді ең бастысы әрине, тарифті бергеннен кейін оны қадағалау керек. Олардан қарсы міндеттеме алу керек. Не істейтінін дұрыс білу керек. Енді біздің қазіргі таңда заң жобамен мәжіліске жөнелттік заң жобасын теплоснабжение жөнінде. Енді бұл жерде де өзіміздің комитеттің құзырларын жоғарылату бойынша жұмыс жасалды. Бұл жерде әрине басында теплоситтің бәрі әкімшілікте болатын жергілікті. Енді оны бақылауды өз мойнымызға алып отырмыз. Бұл жерде де сондай мәселе бар. Өйткені көріп отырмыз бақылаудың кемістігі көп екен. Оның өзінде біз тағы да ұсыныс бердік предпринимательский кодекстан да бөлек шығуға. Өйткені ол предпринимательский кодексте біздің қолымызды байлап тұр тексеру барысында. Ендігі мәселе тағы да ол инвестицияға берілген ақшаны іс жүзінде тексеру. Біз енді қандай мүмкіндіктер бар іс жүзінде тексерудің? Ол әрине әр біздің облыста өзіміздің территориялық департаменттеріміз бар. Сол адамдардың өздері бақылайды. Екіншіден мысалы жаңа сіздер айтып отқан подрядные организациялар қандай бағамен мысалы әр оборудованиені сатып алды. Сондықтан мүмкіндігімізше біз бақылау. Енді ол үшін не істеліп жатыр? Енді тапсырмалар беріліп жатыр ғой цифровизация жөнінде. Бізде де қазір өзімізге құзырлы мекеме бар. Соның бір программное обеспечение жасап жатырмыз. Бұл жерде әр завод-изготовительдің қандай оборудованиені қаншаға жобасы сатып атқан біз соны тіземіз сол жерде. Сосын тексерген кезде мысалы ол например турбина болсын я болсын труба болсын қаншаға алып оны қаншаға шынымен де жаратып жатқанын да қараймыз. Өйткені түсінікті сіздің айтып жатқаныңызда ол 5 теңге тұратын затты барып 10 теңгеге сатып алдым деп әкеп орнатады да сонымен тарифті санын да көбейтеді. Сондықтан біз енді әрине бірінші оны
бақылаймыз, қараймыз салыстырмалы түрде. Бір жерде енді сомнение дейміз ғой орысша. Болса, біз оны құзырлы органдарға ертең арасында иә. Енді бір жерде бар ғой. Тағы мен қоса кетейін, жаңа екі спикердің айтып тұрғандағыдай, яғни жемқорлық, әділетсіздік факторлары болмас үшін бақылауды күшейту керек деп отырмыз ғой. Ол үшін жаңа министрліктің өкілі айтып өткендей, комитеттің құзыреті күшейту керек. Тіпті әрбір десін бұл комитетті министр, иә, үлкен министрлік деңгейіне көтеру, ұлғайту керек шығар деп ойлаймын. Өйткені, иә, бір комитетке тығып қоюға тағы болмайды. Сосын жаңағы бұл комитеттің әрбір аймақтағы өңірлердегі департаментінде өзі адамда жоқ. Сой ғой. Адамда жоқ. Бұл кісілер қаншама объектіні сол ана департаментте отырған 2-3 адам қалай тексереді? Бұл кісілерде дұрыс штаты да жоқ. Олардың жаңағы жалақысы мәселесі бір мәселе. Сондықтан да олардың біз жаңағы мына комитеттің әрбір алтын тамырлары секілді өңірлердегі департаменттеріне дұрыс құзырет бермесек қосымша, оларға олардың өздерінің жағдайын дұрыстамасақ, ол қандай бақылау болады? Мен осыған мән беремін. Екіншіде құзыретін күшейтуге байланысты дұрыс айтып жатыр. Ама жол мырза, мысалы теміртау қаншама шахтада апат болып жатыр, иә? Өткенде де қаншама адам қаза тапты, эфир арнап жатырмыз ғой. Сол төтенше жағдайлар министрлігінен сұрап жатырмыз ғой енді. Техникалық ақаулардың кесірінен де неге тексерілмейсіңдер десек, біз кіре алмаймыз бізде дейді. Ондай құзырет жоқ дейді. Тексеру. Иә, көрдіңіз бе? Жылу электр станцияларына байланысты деген министрлік бизнесі деген мәселе. Сол бізде біздің құзыретімізді кішірейтіп тастады. Біз бизнес жоқ, енді ол бизнес болғанда дүкен болса, асхана болса түсінеміз. Бұл монополия ғой. Бір қалада бір қана ғой. Мақсат өте дұрыс айтып отырсыз. Бір сұрақ туындайды. Көрдіңіздер ме? Жаңағы мен бір сөз айтып жіберейінші осы жерде. Жаңағы бұл жаңа сіз айтып өткендей, ол дүкенді немесе сауда орындары емес. Бұл энергетика деген мәселе үлкен стратегиялық біздің саламыз. Сондықтан да оған жаңағы басқаларға салған жаңағы ұстаным болмау керек. Бұл жерде ерекше ұстаным болу керек. Сондықтан да бұл энергетика саласын бақылауда, тексеріс жүргізуде біздің энергетик мамандарымызға, сол саланың мамандарына қосымша құзырет беру керек, мүмкіндік беру керек. Біз бір жағынан жаңағы оларды таза есікті жауып қоямыз да, тексеруге жаңағы тексеріс жүргізуге болмайды дейміз де, екінші жағынан айтамыз, неге тексермейсіңдер, неге бақыламайсыңдер дейміз. Қалай сонда ол? Мысалы, біздің мемлекеттің министерство энергетикада олар неге жұмысын істемейді? Түсінікті ғой. Өйткені олар олигархтарға қарсы шыға алмайды. Бүкіл ірі-ірі кәсіпорындар электрі, ол бәрі олигархтардың иелері, олигархтар. Сонда қараңыз, Ақтау болсын. Ақтауда маяк тұр ғой, маяк. 80% тозған. Ертең әлі күн бірнеше күн Ақтау сусыз қалды. Білеміз, естідік, оқыдық. Оны да неге алдынан естиді? Оны өзгерту үшін бір айда оны жасай алмайсың. Ертең авариядағы болып қалса, бүкіл қала, облыстық орталық сусыз қалады. Онда өйткені жерден шығатын су жоқ, басқалай келеді. Бүкіл Қазақстан бойынша осындай жағдай тұр ғой. Ал енді жаңа айттыңыз ғой, бақылау болу керек деп. Бақылау технический жағынан комитет жүргізеді, а экономикалық жағынан бақылау, ана ақша қайда кетті? На самом деле, действительно сол жерге кетті ма? Ол қалай жұмсалды? Оның бәрін тексеру үшін специально өзінің білімі болу керек. Ана мынау бухгалтер болып, ана мынау экономист болып оны тексере алмайды. Ол үшін мына энергетика институты жұмыс істеп тұр ғой біз елімізде. Ол өзінің ерекшелігі бар деген сөз, бұл ненің саланың. Сол ерекшелігін білу керек, соған мамандар дайындайды. Сол мамандар сол салада жұмыс істеп жақсы специалист болса, соны жақсылап тексере алады. Жақсы. Иә. Мына бір сұраққа қысқаша жауап берейікші. Енді бізді көрермендерді алаңдатқан басты сұрақ, енді бұл айналып келгенде нарықтың заңдылығы іштен жасырудың жеті жоқ. Тариф қымбаттайды ғой. Тариф қымбаттайды. Өткенде мен айттым ғой сізге. Электр энергияны өндіретін жылу энергия станцияларды бөлек жіберді. Олар өз алдына АО болып алды. Жылу желілері өз алдына АО болып алды. Әрқайсысы жеке-жеке. Бұрын барлығы бір система болатын. Мына станция өндіріп шығарады жылу электр энергияны. Оны сол жылу желісімен тасымалдайды. Сосын жылу желісі мен электр инвесторлар үшін де тариф қымбаттатудан басқа жол жоқ деп тұр енді. Тұтынушыларға таратады, тұтынушылар нете сосын ақшасын төлейді, энергосбыт ақшасын. Кешірім сұраймын, тұтынушы дегеннен шығады осы. Тұтынушылардың құқығын қорғау және бәсекелестікті дамыту қоғамдық ұйымы Атырау облысы бойынша президенті Балжан Досмұхамбетованы қосыңыздар Skype арқылы тікелей эфирге. Қосылып тұр Балжан. Балжан ханым, дауысым естіліп тұр ма? Дауысыңыз естіліп тұр, саламатсыз ба? Иә.
тіпті алдағы уақытта айтпай қояйық. Дәл қазір осы коммуналдық қызметтердің тарифі қарапайымыздың халық үшін қаншалықты бір қолайлы? Сіздер тікелей жұмыс істейсіздер ғой. Естілмей отыр дейді. Дауысыңыз естілмей тұр ма сізге? Нет, эхо бар, эхо. Жалпы деймін, қазіргі коммунал тариф жөнінде халықтың пікірі қалай, қаншалықты олар үшін қолайлы, тіпті алдағы уақытта айтпай қояйық біз. Осы бойынша бір пікіріңізді білгіміз келген. Менің пікірім бір, бірінші пікірім, бізде мына министр энергетики Акчулаков тарифті көтерем деп, мына жыл көтереміз деп, 2023 жыл көтереміз деп атыр, тағы көтерем деп атыр. Біздер, мен өзім жазып министерствоға сұрап, мына тарифті бекіткенде, олар тек ана ЕГОВ-қа тек приказ салады, тек бағаны қояды, болды. А қандай оның затраты, қандай оның доходы, қандай оның объемы, олар есептейді оны. Өздерімен өздері қарайды сол министерство. Слушание өткізбейді. Олар вообще слушание өткізу керек заң бойынша. Олар заңда жоқ дейді. Енді кіргісін заңға нені бағаны бақылау керек қой, халық білу керек қой. Не үшін көтеріп жатыр? Қайда ақша жіберейін деп жатыр? Қандай инвестиционный программа бекітті? Ол жоқ. Өздерімен өздері қарайды да бекітеді. Тек сосын тек приказды жібереді. Тағы бір мәселе, мына не тексеру. Заңда мына субъект естественной монополии оны тексеру тиісті. А бізде қазір даже тексермейді, тексеруге болмайды, мораторий дейді. Мораторийді мына субъект естественной монополияға вообще болмау керек, мораторий болу керек. Болмау керек оларға. 2015 жыл, 2018 жыл оны тексерді. Жыл басталады ма, плановый план жасайды агентство, территория жасайды, план жасайды, сол план бойынша тексереді. Бір жылда обязательно бір мекемені тексере береді. Соны мораторийге болмайды ол нелер мекемеге. Сосын не тағы мына айтып отырсыңдар, жаңа тариф саясатына байланысты да ойыңызды айта кетіңіз. Министерство бағынат, оның статусын көтеру керек. Агентство болу керек олар, подотчетный. Например, Россияда, например, федеральная антимонопольная служба, тарифная политика қарайды. Олар президентке бағынат, тікелей президентке бағынат. Агентство болу керек, агентство, подотчетный, не примеру, а неге, президентке бағындыру керек. Өте өзекті мәселелер көтеріп жатсыз, иә. Қордылай, ойымызды қордылай. Балжан Ханбина, соңғы жаңа тариф саясатына байланысты қысқаша бір ауыз ойыңыз. Тағы айта қоясыз ба? Енді мына соңғы сұрақ, жаңа тариф саясатына байланысты тарифтерді инвестицияға айырбастау туралы қандай пікірдесіз? Пікірім менім мына инвестиционная программа қазір субъекттік қазір 5 жылға комитет и неде департаменттер олар қол қояды. Неге теплоснабженияға, суға, канализацияға қояды. Соны қазір техническая экспертиза деген жасау керек. Техническая экспертиза бірінші жасау керек. Техническая экспертиза бізде не жасағанда ол тек ана былай жазады. Осындай алдық затты, осындай счет бар болды. А қалай оны жасады? Жақсы. Қандай эффект ол вообще жазбайды сол yeah. Айналып келгенде сол тағы да қадағалау бақылау мәселесі ғой. Өте өзекті мәселелерді айтып жатсыз. Балжан ханым, көп рахмет сізге уақытыңызды бөліп пікірлеріңізді білдіріп жатқанына. Бірінші мәселе бойынша жарайды, тарифтерді көтереді, бірақ енді ЕГОВ-қа шығарады, есебін беру керек. Сол жерде айта кетсем бола ма? Вот мысалы, вот ол тек қана бүткіл монополияға тиесілі дүние емес, бұл айтып жатқаны энергияны өндеуші ұйымдарға арналған. Бізде мысалы табиғи монополия субъектілер жылуды өндеу болсын, тасымалдау болсын, жабдықтау болсын, ол өтінімі база монополист деген алан бар. Яғни монополист өз өтінімін бүткіл растайтын құжаттарын электрон түрде сол жаққа салады. Адам кез келген тұтынушы кіріп, оны растайтын құжаттарын тексере алады. Одан кейін тариф бекітері алдында міндетті түрде жаңа халықтың алдына барып жария тыңдау өткізіледі. Оны алдында 10 күн бұрын ол хабардар етеді. Одан кейін сол жақта барып халықпен кездескеннен кейін протокол жасап, жаңа хаттамасын жасап, хаттамадан кейін барып шешім ғана қабылдайды. Халыққа яғни нақты жеткізуге тырысады. Ол процедура көп жерде сақталмайды. Жоқ, енді ол база монополист информация толығымен бар, мен қадағалап отырам. Ол бойынша
анализдер жасап, мына неменен тікелей байланыста болып отырам мен. Я, деп, я, сіздермен комитет менен жаңа кімнің Балжанның айтқаны? Ол мына станция бойынша. Станция бойынша. Я, ашық информация жоқ, жеткіліксіз, жабық түрде қалып отыр. Сондықтан халық оған наразы, конечно. Қазіргі де станциядың бағасын тағы да көтеретін болса тарифті. Ол автоматты түрде жылу электр желілері көтеріледі. Екібастан я жаңаға қуат нарығында іске асырамыз, жаңадан инвестициялар құйылу керек. 400 миллиард деді байттың байдос. Иә. Соншама ақша деді, ол деген сұмдық көремет ақша жылына. Оның барлығы қайда барады? Оның барлығы барады да халықтың мойнына түседі. Салмақ. Бұл тариф деген керемет қымбаттайды деген сөз. Бұл не деген сөз? Бұл ол кезде енді ақша көп болса контроль жоқ кезде жаңағы неғылды ішет жаңағы қазанның қақпағы кетсе иттен ұят кетеді дейді ғой. Иә, тура сондай болуы мүмкін. Өйткені қадағалау жағынан біздер әлсіреп жатырмыз. Мәселе қадағалауда ғой, иә. Сосын мына тарифтің төрт түрлі тариф бар заң бойынша, правила бойынша. Соның затратный метод сол затратный метод қалайын деп отыр ғой. Тағы да. Сондықтан бұл затратный метод дегенің онша тиімді метод болып тұрған жоқ осы күнде. Сен айтып атсың, талап қарсы талап қойылу керек. Тарифті көтердің ба? Сен мынандай нәтиже көрсетуің керек деп. Иә? Оның барлығы заңды түрде нормативті документтермен бекітілу керек. Жақсылап тұр. Сол жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Әрбір басшы орында отырған өзінің басы менен, мойны менен соны көтеріп жауап беру керек. Дәл қазір ондай сіздер талап қоя аласыздар ма? Қазіргі таңда жоқ. Өйткені ол бәсекелестік. Мысалы, станцияда ешқандай бәсекелестік жоқ. Станцияны қайтадан қайтару керек. Бірақ оның ең басты мақсаты жаңа 90-шы жылдардың соңында бөлген кезде бәсекелестікті құру болған ең басты мақсат. Сол ізбен біз әлі келе жатырмыз. Бұл жерде мен бір мысал келтірейін. Бұл жерде екі мәселе бар, иә. Бірінші қадағалау мәселесі, біз жаңа 20 жыл бұрын да айттық, жарысына жуық тозған деп. Жай тарифті көтердік, 20 жылдан соң тағы да жарысына жуығы тозған десек, яғни ештеңе өзгермеген деген сөз. Мақсат деген сөз. Екінші, иә, екіншіден енді инвесторларда да қызығушылық болу керек қой. Жалпы енді біз заңдылық бар ғой. Бәсеке үшін нақты бағаға әкімшілік ресурс қарастырмау керек. Инвесторды қалай қызықтырамыз біздер мысалы? Мәселе сондай ғой. Энергетика дегенің тұрғаны мен темір терсек. Ол темірдің де тозатын уақыты болады ғой. Оны дұрыстап анықтап отырған станция да жоқ. Оны анықтайтын құралы да жоқ. Ол құралдың өзі кем дегенде 40-50 миллион ақша тұрады. Оны сатып алатын ондай жағдайы жоқ оның. Әрбір турбинаны котелдің ана несін темірдің инвесторлық көзқарасымен қарасаң оларға да кепілдік болу керек қой, салған ақшасы қайтатындай. Ал инвестор қалай келеді оған? Инвестор келу үшін бізде законодательная база дейді, нормативная база шикі. Әлі дұрыстап жөнге келтірілмеген. Мемлекет тарапы айналайын ақшаны сала ғой. Біз мынандай кепілдік береміз. Мақсамнан да жерді қайтады деген секілді. Сырттан келіп жатқан ешқандай инвестор жоқ. Білет инвестор келіп мынандан миллиардтаған ақша құйса, ол сенің экономикаң жақсарады. Сенің энергетикаң аяғына тұрады, жақсы болып кетеді. А в этом они не заинтересованы. Заинтересованы только мы сами. И сондықтан қазіргі күнде инвестицияның көзі просто жай халық болып отыр. Халықтың ақшасы кетіп жатыр. 2009 жылдан басталды осы осындай не бағдарлама. Келе жатырмыз. Басында жақсы жұмыс атқарылған. Қазір соңғы кезде бақылаудың, тексерістің дұрыс болмауынан жөнді жолға қойылмаған кесірінен ол жұмыстың мәні мағынасы кетіп қалды. Қысқаша ойымыз қорытындылайық, уақытымыз сәмелді алып қалды. Қысқаша ғана. Мен сізге айтайын. Қысқа. Бәрі дұрыс сияқты. Бірақ не және Балжан сөйлеп отырды. 2021 жыл бірнеше ай қаңтарға дейін бүкіл Қазақстанда газға бағасы көтерілді. Тек Атырау облысында Балжан арқасында газдың бағасы не то что көтерілді, екі есе төмендеді. Өйткені ол дұрыстап санап дәлелдеді, что газды көтер емес, төмендікті дәлелдеді. И Атырау облысында негізсіз көтеріп отырғандар бар ғой. Е, сонда Атырау облысындағы газ амалсыздан екі есе тарифті азайтты. Соған қарамастан неге айтып отырмын? Өйткені өйткені басқа облыстарда чиновниктерде тұтынушы мына құқығын қорғайтын адамдар да милары жетпеді оны. Яғни демек әрбір инвестор бағаны көтеремін десе түсінеміз, дәлелдесін,
Дәлелдеп, бағана мен аудитті неге айттым? Өйткені аудиттер, рахмет, азы уақытымызға мен отырды. Соның затраттарын өтірік жалған айтып отыр. Рахмет, рахмет. Мысалы, шетелдерде, Франция мысалы белгілі дамыған елдерде энергетика саласында мысалы прибыль, пайда деген статья жоқ. Олар по нулям работает. По нулям. Түтүлкі жеткізіп тұрады ақшасын. Егер де бір жері кем анандай аварийный ситуациялар болып атса, өте қатерлі жағдайлар болса, сол станцияның несі қазайыны бар ғой, үйесі. Кезінде сатып алған үйі өзін ақшасына салған ба? Солар сол мәселені өздері шешеді. Жақсы, жақсы. Ал біздерде халықтың мойнына іліп қойды бүкіл салмақты. Халық көтеріп келатыр. Бір ауыз сөз, яғни бір ауыз сөз түйіп айтатын болсақ, 90 ауыз сөздің тобықтайтын үйіне, мынау модернизацияға, жаңартуға салынатын қаржы тек қана тарифтерге төленетін халықтың қаржысы есебінен ғана емес, басқа сыртқы инвесторлардың қаржысы есебінен де болу керек, әділеттілік, тепе-теңдік болу керек. Энергетика саласына күшті бақылау болу керек. Бақылау болу үшін біздің энергетика комитетінің құзыреті күшею керек. Жаңа әріптестеріміз, спикерлер айтқандай, оның құзыреті ең құрғанда агенттік деңгейінде болу керек. Рахмет. Басса. Рахмет. Иә, бір құдайға тапсырып отыра алмаймыз. Әрекет керек. Ең бастысы айтқандай, ол білетін әрекет болу керек. Білетін әрекет. Қадағалау, бақылау. Уақыт көрсетеді. Уақыттарыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Аман тұрыңыз.